Облыс бойынша 400 мыңнан астам ірі қара, 620 мыңға жуық ұсақ мал, 270-ке тарта жылқы бар. Тіпті солтүстік өңір үшін экзотика саналатын 200-дей түйе өсіріледі. Ветеринариялық қауіпсіздікті сақтау өте маңызды. Малдан адамға жұғатын аурудың алдын алу шаралары да уақытылы жүргізіліп тұрады. Бұл жұмыстардың қазіргі қарқыны қандай? Қаражат жағынан таршылық жоқ па деген сауалдың туындайтыны сөзсіз. Журналистердің сан түрлі сауалына облыстық ветеринария басқармасының басшылығы жауап берді. Ветеринариялық қауіпсіздік сақтау мақсатында облыстық қазынадан 3,1 миллиард теңге бөлінді. 8 айда соның 1 миллиард 800 миллион теңгесі игерілді. Облыс аумағындағы ветеринариялық станцияларға аса қауіпті жануарлар мен құстардың ауруларына қарсы вакциналар орталықтандырылған жүйе бойынша жүзеге асырылды. Яғни вакцина республикалық қазынадан бөлінген қаржыға сатып алынады. Ауыл шаруашылығы жануарлар мен құстарына екпе егуге 6,7 миллион теңге бағытталса, бруцеллез бен өзге де аса қауіпті ауруларға зерттеу жүргізуге 1,3 миллион теңге қарастырылып отыр. 8 айда 4 миллион 300 мың ауыл шаруашылығы жануарлары мен құстары вакцинациялау жүргізілді. Зертханаларға, бруцеллезге және басқа да аса қауіпті ауруларға зерттеу үшін 361 мың 679 бас ірі қара мал қан сынамалары немесе 8 айдағы жоспардың 105% зерттелді. Жыл басынан бері бруцеллез ауру бойынша Зеренді ауданына қарасты Қонысбай ауылында бір қолайсыз ошақ тіркелді. Қазір ол толықтай сауықтырылды. Облыс аумағында мал қорымы мәселесі өзекті. Қазір аймақтың елді мекендерінде 200-ден астам мал қорымы бар. Заманауи қорымдармен қамтамасыз ету мақсатында облыс әкімдігі арнайы бағдарлама бекітті. Оны жүзеге асыру үшін 108 жер телімі рәсімделді. Бірнеше жыл бұрын Біржансал ауданында типтік 5 мал қорымы салынды. Жануарлардың өлекселерін жағуға арналған 30-дан астам инсинератор бар. Облыс аумағында ет өңдейтін 10 кәсіпорын, мал соятын 11 пункт бар. Сондай-ақ 50-ге тарта мал сою алаңы жасақталған. Заңнамаларға сәйкес бруцеллезге оң нәтижеге берген жануарлардың иелеріне жануарларды санитарлық союға бағытталған орташа айлық нарықтық құнның 30% өтеу жергілікті бюджеттен көзделген. 2024 жылы ауру жануарлар шыққан мал иелеріне өтеуге 76 миллион 500 мың теңге қаражат бөлінді. Қазіргі уақытта мал иелеріне 568 бас ірі қара мал және 8 бас ұсақ мал үшін 62 миллион 200 мың теңге сомасы төленді. Ол жылдық қаражаттың 89% игерілді. Қажет болған жағдайда қосымша бюджеттік өтінім беріп, қосымша қаражат бөлінеді. Қаңғыбас иттер мен мысықтарды аулау және жою мәселесіне келгенде заң талаптарын қатаң сақтау шарт. Олардың санын реттеу үшін қазынадан 96,5 миллион теңге бөлінді. Жылдың басында 4 бағдарлама бойынша мемлекеттік сатып алулар жүргізілді. Оған сәйкес жеңімпаз деп танылған компаниялар 5,5 миллион бас ит аулап, 1600-дей қаңғыбас итті өлтірді. Бөлінген қаржының 79,5 миллион теңгесі игерілді. Ветеринария саласындағы тағы бір өзекті мәселе кадр тапшылығы. Айта кетейік, соңғы 3 жылда дипломмен ауылға бағдарламасы аясында облысқа 90-ға жуық ветеринарлық маман тартылды. Жыл басынан бері 35 жас маман жұмысқа қабылданды. Сонымен бірге оларға барлық жағдай жасалып жатыр. Ветеринариялық мамандардың орташа жалақысын 30%-ке көтеру мақсатында министрлікке өтінім де жолданыпты. Нұрсәуле Мұрат, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.